Достар, баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен өте жұмсақ, үлпілдек болып шығатын пирожки дайындайтын боламыз. Сондықтан да видеоны соңына дейін тамашалап, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Ең алдымен біздер апарасын дайындаймыз. Ол үшін жылы суымызға балғын ашытқымызбен қантымызды салып, жақсылап араластырып, бетін жауып 15 минутқа қоямыз. Одан кейін жылы сүтімізге жарты шай қасық тұзымызды, бір жұмыртқа, ертілген сары май және майонезді салып, барлығын жақсылап араластырамыз. Араластырып болғаннан кейін апарамызды қосып, тағы да жақсылап араластырамыз. Алдын ала міндетті түрде електен өткізілген ұнымызды 2 немесе 3 бөлікке бөліп, бастапқы кезде қасықтың көмегімен, одан кейін қолымыздың көмегімізбен қамыр илейтін боламыз. Осы описанияда көрсетілген ұннан артық ешқандай да ұнды қоспаңыздар. Егер де қамырларыңыз қатты жабысып жатырса, қолдарыңызды майлап жіберіп, қамырды ары қарай илей берсеңіздер, қамырларыңыз жұмсақ болып шығады. Егер де артық ұн қосатын болсаңыздар, онда қамырларыңыз қатты болып шығуы мүмкін. Қамырды илеп болғаннан кейін 1,5-2 сағатқа жылы жерге бетін жауып қойып қоямыз. Ал оған дейін салмасын дайындаймыз. Салмасында менде картошкадан жасадым. Картошкаларымызды жақсылап қайнатып пісіріп алып, тұз, бұрышын, пиязын салып, осылай жақсылап езіп шығасыздар. Блендердің көмегімен езсеңіздер де болады. Бұл қоспаға мен сүт қоспадым. Сүт қоспай-ақта осындай жақсы начинка болып шықты. Шамамен 2 сағат өткеннен кейін үстелімізге ұнды сеуіп, қамырымызды бір басып, егерде қиындық тудырып жатырса 2 бөлікке бөліп, осылай бір бөлігін ең бірінші оқтаудың көмегімен жайып шығамыз. Қамырды жайып алғаннан кейін бауырсақтар іздес қылып, осындай ыдысты алып, дөңгелек пішіндер жасап шығамыз. Және бұл жерде артық қалған қамырларды да тағы да жинап қосып, оларды да оқтаумен илеп, тағы осындай формаларға келтіріп алсаңыздар болады. Қамырларыңыздың барлығы біркелкі болу үшін осылай қолдарыңызбен басып, созып жіберсеңіздер жақсы болады. Одан кейін 1 шай қасықтан начинкаларымызды салып, оны жақсылап бір-біріне беттестіресіздер. Яғни майға қуыру барысында ешқандай да ашылып, жыртылып кетпеуі керек. Дәл осы видеода көрсетілгендей қылып, бір-біріне жабыстырып, жақсылап түйіп шығасыздар. Пирожкилерді түйіп болғаннан кейін міндетті түрде 15 минутқа бетін жауып қойып қойыңыздар, яғни кеуіп кетпеуі қажет және жақсы болып көтеріліп шығады. Одан кейін майымызды қыздырып, 2 беті қызарғанға дейін пирожкилерді пісіретін боламыз. Біздің отымыз орташа болуы қажет, одан көпке қоймаңыздар, өйткені ортасы піспей қалуы мүмкін. Мінеки достар, бірақ шайда жоқ болатын пирожкилеріміз дайын. Міндетті түрде дайындаңыздар, сіздерге кеңес беремін және менің рецептіммен дайындап көріңіздер. Рахмет.